бисмиллахи рахманир рахим аля уасалату ассаляму алейкум уарахматуллахи ва баракатух 14 ші ақпан валентин күні немесе ғашықтар күні деп жастар арасына аталып жатады бұған шариғаттың қарасы қандай Хакым абай махаббатпен жаратқан адам затты, сен де сүй ол алланы жаннан тәтті демекші мұсылман үшін махаббат орны бөлек мұсылман баласы жаратушы аллаға оның пайғамбарына асыл дініне ата анасына отанына деген сезім биік тұрады баршасынан да алайда пәк сезіммен нәпсі тән құмарлығын адалдық пен арамдықты шатастырып алмау қажет ер азаматпен әйел баласының адал пәк сезімге құрылған қарым қатынасын шариғатта отбасы неке деп айтады ал жай тән құмарлығына өткінші бір сезімге берілу нәпсінің жетегінде кету бұл зина бірісі адал екіншісі арам жол болып табылады құран кәрімде алла тағала зина, иннаху садақаллахз исра сүресінің 32 екінші аятында зинаға жоламаңдар расында ол жиіркенішті іс және жаман жол деп тыйым салған тәпсірінде ғалымдар зинаға жолама деген зина жасамаңдар дегеннен әлде қайда биік тұрады өйткені зинаға жоламау зинаға алып баратын кез келген іс әрекет сөздерден тыю деп түсіндіреді өйткені зинаға жолау бұл барлық күнәлардың арасындағы ең жиіркеніші және де тозаққа алып баратын жол екендігі айтылып тұр сахаба Абу умама алла одан разы болсын риуаят еткен хадисте былай дейді біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның маңайында отырған едік бір жігіт келіп уа алла елшісі маған пәлен әйелмен бірге болуды ойнаш жасауға рұқсат беріңіз деді жұрттың барлығы оны кейіп тастады сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам әлгі жігітті жанына жақындатып алып екеуінің арасында мұнадай әңгіме өрбеді. сенің анаң осы спен айналысқанын қалайсың ба жоқ алла мені сіздің жолыңызда құрбан етсін қаламаймын пайғамбарымыз адамдар да өз анасына бұны қаламайды деді сенің қызың осы іспен айналысқан қалайсың ба деді жігіт алла мені сіздің жолыңызда құрбан етсін қаламаймын деді адамдар да өз қыздарына бұны қаламайды деді сенің әпке қарындасың осы іспен айналысса қалайсың ба деді алла тағала мені сіздің жолыңызда құрбан етсін қаламаймын деді адамдар да бұны өз әпке қарындастарына құп санамайды қаламайды деді сен өзіңнің немере әпкеңе әкеңнің қарындастарына осы істі қалайсың ба деген кезде жоқ алла мені сіздің жолыңызда құрбан етсін мен мұны қаламаймын пайғамбарымызда саллаллаху алейхи адамдар да немере әпкелеріне мұны қаламайды бұл істі сенің нағаш әпкеңнің айналысқанын қалайсың ба деп сұрағанда алла мені сіздің жолыңызда құрбан етсін қаламаймын деді адамдар да ойнастықты зинаны өзінің нағаш әпкелеріне қаламайды деп түсіндірді әңгіменің соңында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламуа алла оның күнәсін кеш жүрегін пәкте және арам жолдан сақта деп дұға жасады бұл имам ахмедтің жинағында келетін хадис соңында бұл жігіт осы оқиғадан кейін осы әңгімеден кейін ешбір жаман нәрсеге көзін назарын салған жоқ деп келтіреді расында біз әрбір қыз баласына менің әпкем қарындасым анаммен жастадам деп құрметпен сүймен қарауымыз керекпіз демек жастардың ой санасын улайтын өскелең ұрпақтың тәрбиесін бұзатын мұндай мәні де мағынасы да жоқ мерекелерді салтымыз да шариғатымыз да құптамайды керісінше айыптайды бұл күнәлі іс табылады ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям ұят және иман егіз бірі жоғалса екіншісі де құриды кетеді деп айтқан ұят жоқ жерде иман тұрмайды алла тағала жастарымызға иман ибадан айырмасын тәрбиесі бұзылмасын уа ахиру даана әнуи робб аламин